мен имамдардың ішінде жүрген адаммын ғой. Мегаполис үшеу, соның екеуінде имамдардың жағдайы более-менее дұрыс. Алматы мен Астана. Енді оны облыс орталықтары. Алматы мен жоқ, облыс орталықтарының барлығында керемет емес. Мен білем ғой, себебі ол облыс орталықтарының жағдайын білемін. Мысалы Тараз облыс орталығы. Міне, көрдіңіз бе? Соны арғада санай берсек болады. Ол екі мегаполисте белгілі бір деңгейде өте еті тірі, халықпен, жаңағы жамағатпен байланысы өте мықты, өзі ширақ, мүмкін Шымкентский шығар, сондай молдалардың жағдайы жақсы шығар. Себебі шын мәнінде халық қолдайды енді. Бірақ барлығы олай емес. Мен енді Алматыда басқарған адаммын ғой. Алматыда сіз жаңағы 100% бүкіл имамдардың, яғни мешітте қызмет етіп жүрген ұстазы бар, найы бар, бүкіл барлығының жағдайы керемет деп айта алмайсыз. Әрқайсысын әртүрлі. Иә, біз мысалы үшін Алматыда қызмет еткен уақытта мен сол қиналып жүрген жас мамандарға, имамдарға, қариларға бір жаңағы отбасылық жатақхана салсақ екен деп біраз әрекет жасап, соңында енді ол жобаны іске асырып үлгермедік. Себебі мұқтаждық жоғары деңгейде бар. Жоғары деңгейде Алматының өзінде. Астана ол екінші мәселе. Алматының өзінде мысалы үшінге ондаған, жүздеген біздің дін қызметкерлері пәтер жалдап тұрады. Сіз жаңағыны Алматымен салыстырмау керек жағдайды. Алматы ол негізгі қала болып, негізгі мысалы үшінге бөлік болғанымен, бұл жерде барлық имамдар қызмет етпейді ғой, барлығының қызметкерлері. Сондықтан жалпы республикада бұл мәселені шешу ол күн тәртібінде тұру керек деп ойлаймын да мен. Жарайды, Алматы мен Астананы кейінге қалдыра қояйық та мысалы. Шымкенттің өзінде мен имамдардың, дін қызметкерлерінің жағдайын білеміз ғой, Шымкенттің өзінде мысалы. Ол жерде сөйлесеміз, тыңдаймыз, білеміз мысалы. Олардың жаңа садақа жәшіктеріне қаншалықты халық көп тастайды. Олар жаңағы асқа барғанда, немесе тағы да басқа бір қызметтерді, діни қызметтерді көрсеткен уақытта халық қанша ұсынады. Оны да білеміз мысалы үшінге. Қаншалықты жаңағы төмен екен ахуалдың. Сондықтан ол сіз тек Астана, Алматыны ғана айтып отқан секілдісіз бұл жерде. Сондықтан жалпы республикада бұл мәселені шешуге кәдімгі жүйелі түрде кірісетін уақыт өтіп кетті да, давно өтіп кетті. Бірақ қазірге шешілген жоқ. Бұл шешілмесе, онда біздің мынау күрделенген жағдай одан сайын күрделеніп кете береді, өкінішке орай. Имамдар тек қана мысалы үшін жаңағыдай садақаға немесе басқа біреудің беретін көмегіне соған алақан жайып жүретін болса, имамдар дәрежесі, мәртебесі, бағана ағам шет жасын айтып қалды, төмен түскен үстіне төмен түсіп кете береді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады ғой, берген қол алған қолдан жоғары тұрады дейді. Сен алып отырғаннан кейін жамағаттың көңіліне қарап, ыңғайына қарап, шариғат соған қарай бейімдеп қимылдайсың. Оның жаңағы егер тақуа, керемет жаңағы шариғаттың ақиқатын тікелей қабылдай білетін жамағат болса жақсы. Олай болмаса, кейбір кезде мысалы үшінге аузыңды буып қалуға тура келеді, немесе мысалы үшінге жасырып қалуға тура келеді. Болмаса сәл тақуалық, шамалы дін маманы болатын болса, бұрмалап та жіберу мүмкін. Көрдіңіз бе? Сондықтан бұл негізі кәдімгі фундаментальный проблема ғой. Енді дегенмен ол бәрі шешілу керек қой. Шешілу керек. Шешілмей ол болмайды. Оның шешілу жолы бар, жоқ емес, бар. Оны шешіп отқан елдер де бар, шешіп отқан қоғамдар да бар. Ешқандай мемлекеті атсалыспай-ақ шешіп отқандар бар. Бұл жерде жаңағы мен айтып өткендей, сондай бір үлкен ерік, жігер, адалдық, ықылас, ынта керек.